Ал Маңғыстауда шаңды дауыл соғып, Жетібай шетпе тас жолы жабылды. Екі Жетібай шаң, мынау алдындағы мәшін көрінді. Күн райы бұзылып, көліктердің қозғалысы қиындаған соң республикалық маңыздағы жолды жабуға тура келді. Алай дүлей дауылдан мал жайған шопандар қойларын ауылға жеткізе алмай қиналды. Ал Жаңа өзен қаласында көпқабатты тұрғын үйдің шатыры ұшып, абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Синоптиктер ертеңде қатты жел мен көктайғақ болатынын хабарлауда.